Ассалауму алейкум. Еліміздің басты арнасын тікелей эфирінде таңғы жаңалықтар, студияда Бірлік Берікұлы. Кешелі бері еліміздегі сайлау учаскелері толық жұмыс кестесіне көшті. Жұмыс күні таңертеңгі сағат 9-дан кешкі 19:00-ге дейін жалғасады. Сайлау заңдылықтарына сәйкес саяси науқанның өткізілуіне 20 күн қалғандағы жергілікті атқарушы биліктен сайлаушылардың тізімі алынуы тиіс. Бүгінде бұл жұмыстар атқарылды. Атап өтер болсақ, жалпы Павлодар облысы бойынша 543 учаскелік сайлау комиссиясы жұмыс істейді. Монитор. Наушники. Монитор және құлаққаппен жабдықталған столдар қойылады. Егер де зағип жандар келетін болса, ешбір кедергісіз құлаққап арқылы президенттік сайлауға кандидаттар туралы толық ақпараттар тыңдайды. Сонымен қатар бізде Брайль қарпы және Брайль қарпіндегі әдістемелер жазуды 6-се ұлғайтатын лупа болады. Мүгедек арбасымен келген мүмкіндігі шектеулі адамның кедергісіз кіруіне жағдай туғызу үшін арнайы кабинкалар орнатылады. Осындай жаңашылдықтарымыз бар. Осы сайлауға дейінгі дайындық жұмыстарымен танысу үшін елімізге халықаралық байқаушылар келді. Осыған байланысты облыстарда оқу семинарлары өтіп жатыр. Бұл жолғы жиын Петропавлда ұйымдастырылды. Өңірде саяси науқан кезінде 663 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Бүгінгі таңда 407-нен астам дауыс берушінің тізімі түгенделді. Семинарда сайлау комиссияларының мүшелері дайындық шаралары бойынша сұрақтарын қойып, сарапшы мамандардың жауабын алды. Аумақтық сайлау комиссияларының мүшелерін жинап, соларға за біздің сайлау заңының өзгерістерін айтып, ертен 9 июньде өтетін сайлау кампанияның қалай өткізуін солардың бүкіл сұрақтарына жауап беруіміз керек. 9 маусым күні тек елімізде ғана емес, Түркияның Анкара, Стамбул мен Анталия қалаларындағы сайлау учаскелері де жұмыс істейді. Осыған байланысты Анкарада баспасөз жиыны өтті. Аталмыш шараға Түріктің белді ақпарат агенттіктері, ірі медиа холдинг өкілдері мен бұқаралық ақпарат құралдарының тілшілері қатысты. Қазақстанның Түркия мен Албаниядағы өкілетті және төтенше жағдайлар елшісі Абзал Сапарбекұлы түрік бақ өкілдеріне еліміздегі президенттік сайлау заңнамасы, науқаны мен үміткерлер жайлы жан жақты ақпараттарға тоқталды. Сайлау демекші, Үндістанда ең ауқымды сайлау аяқталды. Экзит пол нәтижесі бойынша елдің қазіргі премьер-министрі Нарендра Модидің Бхаратия Джаната партиясы ең көп дауыс жинаған. Болжам бойынша Модидің партиясы 545 орыннан тұратын парламентте 300-ге жуық орынды иеленді деген үміт бар. Дауыс санау мамырдың 23 күні аяқталды. Сол күні сайлаудың алғашқы ресми нәтижелері де жарияланатын болады. Айта кетейік, елдегі парламенттік сайлауға 900 миллионнан астам адам қатысты. Ақштың әскери теңіз күштерінің Араб теңізінде арнайы оқу жаттығу өтті. Шараға Авраам Линкольн авиа тасымалдағышы мен десант шабуылдау кемесі жұмылдырылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жаттығу барысында сайдың тасындай іріктелген әскери теңіз күшінің жасақтары қаруланған лаңкестерге тойтарыс беру үшін арнайы маневрлар жасады. Сонымен қатар қатысушылар Иран тарапынан төнген қауіп-қатерге қарсы түрлі тактикалар мен тәсілдерді дамытып, терроризмге қарсы тұру жағынан машықтанды. Осы әскери дайындық тек ересектер арасында ғана емес, бозбалалар арасында да өткізіліп тұрады. Мәселен, Орал қаласында өскелең ұрпақты әскер қатарына әзірлеу жан жақты жүріп жатыр. Жоғары сынып оқушылары алғашқы әскери дайындық пәнінен алған теориялық білімдерін оқу-далалық жиындарда тексеруде. Биыл 10 сыныпта оқитын 800-дей оралдық бозбала дайындық курстарынан өтті. Таңнан бастап сап түзеп, ұрыс қимылдарының құпиясына қанықты. Жаппай қырып жою қаруларын қорғануды үйренді. Осы 5 күніміз қалта телефонсыз, немесе бір байланысыз өтті, себебі кәрімгі шын әскердің дәмін татқызды десе болады. Болашақта өзім отан алдындағы борышымды өтеймін деп ойлаймын. Ойлаймын емес, нақты сенімді айта аламын. Мақсаты, яғни әскери жарыға сәйкес оқушыларды саптық дайындық, тактикалық дайындық, азаматтық қорғаныс арқылы теориялық білімдерін осында шыңдау болып табылады. Осы басынан бағыт құсынған тәуелсіз еліміздің ертеңгі болашағы осы жас ұрпақтарының қолында, осы жас ұрпақтарды әскерге дайындау, осы әскери жетекшілерінің борышы міндет деп білеміз. Ал Түркістанда Жасыл ел жастар жасағы өз жұмысын бастады. Биылғы маусымда өңірдің аудан қалаларынан 1300-ге жуық жас жұмысқа тартылады деп көзделіп отыр. Жасыл елді көрендер биыл Түркістанның көркеюіне атсалысады. Жасыл желектерді баптап, ағаштар мен гүлдерді суарат.
көгалдар мен көше бойындағы алаңдарды арам шөптерден тазартады. Жасақшылар осы маусымдағы еңбектер үшін 80 мың теңге көлемінде жала қалады. Жас жігіттер осы жасыл ел бағдарламасы бойынша жұмысқа тұрып жатыр, яғни қосымша табыс көзі ретінде сабақтан бос уақыттарында көбінесе студенттер қамтылуда. Бізде солардың бірі болып биыл осы жұмысқа тартылып қосымша табыс көзі ретінде жұмысқа тұрудамыз. Қазіргі таңда жұмысымыз жақсы, жастардың барлығының көңілі тоқ. Жалпы елімізге атсалсақ деген ниетпен осындай жұмысқа тұрдық. Биыл Маңғыстау облысының 94-нен астам оқушысы жазғы лагерге барады. Осы мақсатта өңірдегі 141 мектептің 89-ында демалыс сауықтыру және танымдық экскурсиялық бағыттағы лагерлер өз жұмысын бастайды. Сондай-ақ Каспий жағалауында орналасқан 4 демалыс орны да жеткіншектерді қабылдауға дайын. Бірі мемлекеттік, қалғаны кәсіпкер ашқан. Мектепшілік лагерге жолдама құны 22 мың теңге, ал теңіз жағасындағы демалыс мүгедек немесе аз қамтылған отбасының баласы үшін 55 мың теңге тұрады. Оның екеуі де бюджеттен төленеді. Бала мысалы тек бір шараға қатысып қана қоймайды. Бір демалып келетін болса, келесі жаңа үйірмелер бар, робототехника деген бар. Сосын мектептегі мынау жылыжайлар бар, көгалдандыру. Осылардың барлығында да біздің балаларымыз қызмет етеді. Ақтау, Мұнайлы, Түпқараған, Қарақия деген теңіздің жағасында орналасқан ауылдар. Ол жерлерде мысалы ат белгілері, ат мәдениетін дамытуда спорттық осындай жоспарларды біз жүзеге асырдық. Бұны құба-құп деп қолдап жатыр. Жамбыл облысында 203 мыңнан астам бала жазғы демалыстарын сауықтыру лагерлерінде өткізеді. Биыл әлеуметтік осал топқа жататын отбасылардан шыққан оқушыларға баса мән беріліп отыр. Аймақта осы санаттағы 75 мыңға жуық жеткіншек 100% қамтылады деп жоспарлануда. Оған жергілікті бюджеттен 343 миллион теңге бөлінген. Айта кету керек, биыл сауықтыру лагерлеріне өтініштер автоматтандырылған жүйе бойынша мобильдік қосымшалар арқылы қабылданбақ. Бұл сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Сауықтырумен және демалыспен 95% және бос уақытын екінші бағыттағы бос уақытын тиімді пайдалануға 76% қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы қала сыртындағы сауықтыру лагерлері бірінші маусымнан жұмысын бастайды деп жоспарлап жатырмыз. Сонан кейін кезең-кезеңмен дайындығына қарай 3-ші, 10-ші маусымдарда алғашқы лагерлер өздерді балаларды қабылдауды бастайды. Өзге де тақырыптар. Елордада түрлі халықаралық жиындарда ілеспе аударма жасайтын мамандар оқу курсын аяқтады. Аталмыш кәсібилеріне әдеттегі аудармашыларға қарағанда артылар жүгі ауыр. Өзге тілге айтылған ақпаратты сол мезетте келесі тілде тыңдарманға жеткізу сан саланы білуді қажет етеді. Түрлі терминдер мен қысқарған сөздер тағы бар. Осымен 4 жыл ұйымдастырылған курсты осы жолы 18 адам тәмамдады. Олардың қатарында премьер-министр кеңсесі, орталық және жергілікті атқарушы органдардың аудармашылары бар. Негізінен Біріккен Ұлттар Ұйымының 6 тіліне де аударма жасалады. Бұл жерде үлкен жиында да мысалы әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезін мен аударма жасаймын. Онда ағылшын тіліне де, Қытай тіліне де, араб тіліне де аударма жасалады. Елорда күні бас шаһарда кәсіпқой бокс кеші өтеді. Барыс аренада болатын былғары қолғап кешінде елімізбен қатар шетелдік кәсіпқой боксшылар рингке шығады. Белгілі боксшы Жанқош Тұраров шаршы алаңға оралып қолғап түйістіреді. Сонымен қатар жеңіл салмақта WBC бойынша әлем чемпионы атағын және орташа салмақта WBO бойынша Еуропа чемпионы титулын қорғайтын Нордин Оубали және Дэвид Оливер Джойс сияқты спортшылар да жекпе-жек өткізеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша билет құны 500 бен 2000 теңге аралығында болады. Мен тренировкам түзген жоқпын, өз бабындамын десем болады. Бұл маған жат нәрсе емес. Бокс деген Алла қаласа үлкен жеңістер, әлемдік пойыстарды аламыз деген ниеттеміз, ойдамыз. Дайындық өте тамаша жүріп жатыр. 6 июльге дейін әлі уақыт бар. Оған дейін тағы бір рейтингтік кездесу өткіземін, Құдай қаласа 1 июнь күні Англияда. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осындай.